Мен сынып жетекшімін. Сапалы білім беру ой арманым, мақсатты алға қойған қолға аламын. Бейімбет Майлин атындағы мектептенмін, жетекшісі Ернапасова Әлия мен боламын. Таныстырсам, екінші ә сыныбым бар, тәрбиемен беретін ілімім бар. 5 жыл бойы жалғасқан жетекшілік, қиындықпен алмасар қызығым бар. Сыныбымның 18 жұлдызы бар, озатыда екпінді ұл қызы бар. Болашаққа, ертеңгі дүниеге кірпіш болып орнымен нық қаланар. Сыныбыммен әр сәтім қымбат маған, шәкірттерге ізгілік жол арнаған. Өр намысты, ақ көңіл, адал жүрек, асылдардан жалғасқан тек нәр алған. Тапқыр қиял, жаңалыққа ой қашық, жетістігі сыныбымның мол нәсіп. Әр оқушым бөлек әлем мен үшін, тәлімі зор, шабыт алсам ойласып. Дарынды да, еңбекқор да мол шығып, алға қойған биік мақсат нарсынып. Олимпиада байқаулардан жүлдегер, жарып шығып, бәйге алғандар бар сынып. Өзін өзі басқаратын саналы, бір ұжым боп қалыптасқан даналы, бір жеңнен қол, бір жағадан бас болып, сыныбымның жайнап келеді ажары. Білім іздеп тыңбайды ол төгіп тер, сыныбымды жұмылдырар бірлікке. Әмір атты озатыммен мақтанамын, болашаққа алтын белгі үміткер. 5 жыл бойы жетекші болып келемін, ізгілікпен жанға шуақ теремін. Жаңартылған білімнің бар мазмұны, 7 модуль жаңалыққа сенемін. Ата-аналар сыныптан зор үмітте, балаларын сыйластыққа үйреткен, жасыратын сырлары жоқ ұстаздан, мектеппенен байланыста бірлікте. Шеттерінен өнерлі сыныбымның балалары, әрқайсысы ерекше ұқсамайды талғамы. Айбибі атты оқушыммен бірге ән салып, бас жүлдесін жарыстан біз жеңгенбіз.